Амалың заманыңа сай болсын деген бар. Сол нақылды ақыл тұтып біздің билік біраз шығынын азайтты. Айталық, мемлекеттік органдар мен ұлттық компаниялардың көлік және жиһаз алуына мораторий жарияланды. Бақандай 3 жылға. Жоспарланған біраз іссапар кейінге шегерілді. Мемлекеттік қызметкерлердің тағамына, тағы басқа қажетіне деп бөлінетін қаражат барынша азайтылды. Институционалдық жобалардың пайдасы тексеріледі, бұл бағытта да едәуір ақша үнемделеді деген үміт бар. Сосын квазимемлекеттік сектордың кей нысандары өз шығынын өз өтеуге міндеттеледі. Барлық аймақтар мен қалалардағы әкімдіктер де артық шығындарынан бас тартып, қазына қаражатының әрбір тиынын тиімді жұмсауы тиіс. Қазіргідей аласапыранда мұның барлығы мәжбүрлі шара. Армысыздар, назарларыңызға халықтық экономика бағдарламасының кезекті санын ұсынамыз. Эфирде Бауыржан Бақытбекұлы. Дей тұрғанмен, жергілікті бюджет шығындары қазірдің өзінде 2,5 триллион теңгеге жетті. Мұндай көрсеткіш бұрын соңды болмаған. Ең көп шығын Түркістан мен Алматы облысы және Алматы қаласына тиесілі. Жалпы осы жылы өңірлерге бөлінетін мақсатты трансферттер көлемі 2 триллион теңгеден асады. Финпром кезеттің мәліметі бойынша 1 маусымға дейін жергілікті әкімдіктерге соның 670 миллиард теңге аударылған. Бұл ақшаның әл әзір 96% игерілді. Әлі кәдеге жарамаған 28 миллиард теңгенің 8 миллиарды үнемделген қаражат екен. Игерілмеген ақшаның басым бөлігі Алматы мен Батыс Қазақстан, Павлодар, Қызылорда және Қарағанды облыстарына тиесілі. Жылға қарай әлемдегі халық саны 9 миллиард 730 миллионға жетеді. Кейін бұл сан біртіндеп азая бастайды. Вашингтон университетінің ғалымдары 80 жылдан кейін жер бетінде керісінше 8,5 миллиард адам өмір сүретін болады. Яғни 9 миллиард 730 миллионнан едәуір азаяды дейді. Айтуларынша, бұған білім алу мүмкіндіктерінің артуы және бала көтертпейтін дәрілердің қол жетімділігі себеп болады. The Lancet журналында жарияланған зерттеуде жаһандағы халық санына қатысты екі сценарий ұсынылған. Сарапшылар 95 елдегі тұрғындар санының 2100 жылға дейінгі өсімін алдын ала есептеп көрген екен. Бұл ретте туу көрсеткіштері мен өлім жетім саны, сосын халықтың көшіп қонуы басты назарға алынған. Әлемде індет тарағалы адамзат баласы жаратқанның алдында дәрменсіз екені оға түскендей. Өмірдің жалғасы, мәні мен сәні бала деп пәлсапа соғатындар күрт көбейген. Сарапшылар да солай дейді, оны статистикада көрсетіп отыр. Швейцарияда Legacy деп аталатын стартап бар. Ол генетикалық материалдарды тестілеумен және оларды сақтаумен айналысады. Сол компанияға карантин енгізілгелі хабарласып, тапсырыс беретіндер 10 есе артқан. Сөйтіп, басшылығы жұмыс қуатын арттыруға мәжбүр болды. Даниядағы Exit дейтін компанияда қымбат бағалы тестілеріне сұраныс соңғы айларда 3 есе көбейгендігін мәлімдеді. Бұл орталықта адам ұрығын зерттеуге арналған тесттер жүргізеді. Шүкір, біздің елде де халық саны артып келеді. 17 өңірдің 11-інде оң динамика бар. Ең көп өсім Нұр-Сұлтан, Алматы және Шымкент қалаларында. Топ 5-тікте Маңғыстау мен Ақтөбе облыстарда бар. Ақыштың тақта тастан мұнай мен газ өндіретін компаниялары тығырыққа тірелген сыңайлы. Citibank, Goldman Sachs бастаған әлемнің ірі инвестициялық банктері. Оларға қарыз беріп, қаржылай қолдау көрсетуін доғармақ. Індеттің кесірінен бұл қаржы құрылымдарының өздері қып-қызыл шығынға батқан. Енді өзге түгілі өзін жарылқай алмай отыр. The Wall Street Journal-дың мәліметінше банкерлер шамамен 28 миллиард долларды қайтарылмаған несиелерді жабуға жұмсамақ. Бұл жаңалық әлемнің өзге мұнай өндіруші елдеріне майдай жаққан анық, өйткені ақыштың мұнай өндірісі тұраласа, нарықтан әрі бәсекелес сырлап деген сөз. Отандық сарапшылар экономиканы осы мұнайдан тәуелсіз етудің бір жолы IT саланы дамыту деседі. Парадокс дерсіз, бірақ қазіргі қаржылық дағдарысқа қарамастан, инвесторлар расымен де стартап жобаларды қаржыландыруға тас түйін дайын отыр. Китай очень много таких игроков,
Таман Фаннер шау есть. Қазір Қытайда стартапшылар өте көп. Солармен иық тірес алатын жобалар болса игі. Орталық Азияға Үндістан, Орта Шығыс елдерімен Парсы шығанағынан және Еуропадан инвесторлар келіп, жергілікті өнертапқыштармен серіктестік орнатуға тырысатын болады. Әсіресе финтех индустриясының дамуынан үміт зор. Осы бағыттағы жақсы жобалардың әлемдік нарыққа шығуына мүмкіндік туғалы тұр. Дальше более крупным игрокам мирового значения. Тағы бір санайғақ келтірейік. Checkout.com деп аталатын онлайн төлем сервисі Еуропадағы ең қымбат финтех стартаптардың қатарына қосылды. Бағасы аз уақыттың ішінде 5,5 миллиард долларға дейін өскен. Экономистер 2025 жылға дейін цифрлы төлемдер жүйесі 10%-тік пунктке өсіп, мұқым әлемдегі транзакциялардың 67%-ne теңесуі мүмкін деп отыр. Компанию Mind мы проинвестировали 10 миллиард. Біз майын компаниясына 10 миллион доллар инвестиция салдық. Жалпы біздің орташа чегіміз 8 миллион доллар. Жаңағы майын компаниясына бізден өзге 3 ірі инвестор қаржылай қолдау көрсетті. Инвестицияның жалпы көлемі 40 миллион доллардан асты. Біз аударған қаражаттан бөлек Light Ventures, Canyon Ventures және Американың ірі банктерінің бірі Wolfsparg-ге 10 миллион доллардан инвестиция жасады. Американский крупнейший банк Wolfsparg-ге. Бұл саланың бұлайша қарқынды дамуына бір жылда болған жоқ. Экономистер таяу жылдары тенденция жалғасады және стартап, финтех, IT дегендер мұнай өндірісінде артта қалдырады дейді. Инвесторы идут туда, как любой капитал. Инвесторлардың басты мақсаты салған ақшасын еселеп қайтарып алу. Сіз ұсынған инфрақұрылым мен кадрлар жақсы болса, шетелдің қалталыларымен серіктестік орнату жеңіл болады. Өйткені қазіргі кезде адами капиталға ерекше мән беріледі. Орталық Азияның бұл тұрғыда әлеуеті зор. Бұл өңірден финтех стартаптардың тұтынушысы немесе қолданушыларын емес, оны жүзеге асыратын ойы ұшқыр азаматтарды іздеушілер көп. Жылдың алғашқы 6 айында финтех келісімдердің құны 60%-ке өсті. Бір ғана Ұлыбританияда осы секторға салынған инвестиция көлемі бұл аралықта 50%-ке артқан. Германияда да осыған ұқсас жағдай, ал Швеция мен Сингапурде финтехке тартылған капитал бір демде 4 есе көбейген. Бұл сегменттегі ең өтімді жобалар ақша аударымдары мен төлем сервистері. Қытай экономикасы біртіндеп қалпына келе бастады. Бұл жағдай соңғы 100 жылда болмаған дағдарысқа тап болып, абдырап қалған әлем халқына үміт сыйлағаны рас. Бірақ халықаралық валюта қоры бөрікті аспанға атуға әлі ерте екендігін ескертеді. Ресми биржаның экономикалық құлдырау тежелді дегенімен індетті сезбермей тұр. Сосын 2090-да, яғни сәуір, мамыр және маусым айларында Қытайдың ішкі жалпы өнімі небәрі 3,2% өсім көрсеткен. Бұл COVID-ке дейінгі кезеңмен салыстырғанда әлдеқайда төмен деңгей. Оның үстіне көрші елдегі туризм, тамақтану және ойын-сауық салаларында қордаланған мәселе әлі көп көрінеді. Ал бұл салалардың қанша тыраштанғанмен тез арада қалпына келуі екі талай. Еуропаның орталық банкі базалық проценттік мөлшерлемені өзгеріссіз қалдырды, яғни 0% деңгейінде. Халықаралық құрылым қаржы несиелік саясатын жұмсарту арқылы одаққа мүше елдердің пандемия салдарын жоюына мұрсат беріп отыр. Реттеуші органның төрағасы Кристин Лагард еуроаймақтағы экономикалық жағдай мәз емес, сондықтан анталандыру шараларын барынша көбейту керек деп отыр. Сонда осы жылдың 3-90-ына қарай жағдай біршама оңалады деген сенімде. Эфирде халықтық экономика бағдарламасы болды. Әзірге айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.